Жапондық фермерлердің келесі буынын құлтемір алмастырады. Блумбергтің өркениет жетістігі туралы мақаласы осылай аталады. Елдегі ауыл шаруашылығы саласында еңбек еткен азаматтардың орташа жасы ұлғайып, 67 жасқа жеткеннен кейін мемлекет шаруаларды робот құрылғылармен алмастыруды көздейтін жобаны қолға алыпты. Ел үкіметі бұл реформаға 37 миллионнан астам доллар бөліп отыр. Фермаларға арналған құлтемірлерді жасап шығару ісіне елдегі ең үздік мамандар жұмылдырылды. Қазіргі күні бұл құрылғылардың басым көпшілігі сынақтан өткізілуде. Бұл жұмыстар алдағы мамыр айында аяқталады. Жапонияның ауыл шаруашылығы министрлігінің басшысы Хироши Морияма бағдарламаның іске асырылу барысы туралы осылай дейді. Айта кетелік, құлтемірлер ауыл шаруашылығы ғана емес, мәдениет әлеміне де өзгерістер әкелді. Агенттіктің жазуынша 2016 жылдың наурыз айының соңында өткізілген Хосе Синити атындағы жапондық әдеби байқауда робот жазған повесть финалға ілігіпті. Мен бұл шығарманы робот жазып шыққанын естігенде қатты таң қалдым. Туындының құрылымынан жүк таппайсыз. Дегенмен әлі де жетілдіруді қажет ететін кейбір тұстарды ескермесек, бұл повестің топ жарып жүлде алуы да ғажап емес. Мәселен, кейіпкерлерді сипаттау ісі ерекше, дейді фантаз жазушы Сатоши Хасе. Күн батареясы орнатылған Solar Impulse 2 ұшағы тынық мұхитының үстінен көктей өтіп, Америкалық Калифорния штатына қоныпты. ABC News-тың хабарлауынша, осыдан бір жыл бұрын Абу-Дабиден басталған дүниежүзілік саяхаттың кезекті кезеңі осымен аяқталды. Бұған дейінгі сапарында 8000 шақырымды ұшып өткен Solar Impulse 2 ұшағының күн батареялары ұшу кезінде зақымдалып, 8 ай бойы Гавай аралдарында жөндеуге тоқтатылды. Енді швейцарлық аэронавт Тран Пикар және оның серігі Андре Боржберг Калифорниядан Нью-Йоркке сапар шегуді жоспарлап отыр. Олар Еуропаға бағыт алып, солтүстік Африкаға ұшады. Содан кейін ғана Абу-Дабиге кері оралады. Осы сапар кезінде күн батареяларының ғана қуаты пайдаланылады. Швейцарияда жасалған ұшақ қанатының ұзындығы 72 метрге жетсе, салмағы 2,3 тоннаны құрайды. Ал немістің Берлинер Цайтунг басылымы кеңінен танымал Берлиноград.com блогы туралы жазады. Бұл желіде Берлиндегі орыс тілді азаматтар туралы жазған Беатриса Грундхебер осыған дейін қалыптасқан стереотиптердің талқанын шығарады. Грундхебердің жазуынша, олардың көбісі Кеңес одағының соның ішінде Ресей, Украина, Қазақстан мен Молдованың өкілдері. Бұл азаматтардың дені 90-шы жылдары Германияға бала кезінде келген. Мен біздің арамызда мінезі жайсаң, тамаша адамдардың бар екендігін айтқым келеді, дейді автор. Блоктың Берлиноград аталуында үлкен мән жатыр. Өйткені Берлиннің 1920-шы жылдардағы мәдени өміріне оң ықпал еткен орыстан шыққан өнер қайраткерлері туралы баяндайды. Олардың ішіндегі ең танымалы жазушы Владимир Набоков, деп жазады басылым. Беатриса Грундхебер өз кейіпкерлерінің барлығымен тілдесіп, олармен етене жақын араласуға тырысады. Оның сайты жаңа адамдармен толыққан сайын осы мәдениетті жақынырақ түсінуге тырысқандардың қатары да көбейе түседі. Грундхебер өз блогын ағылшын тілінде жүргізеді. Кейбір адамдар жерге түсіп кеткен тамақты 5 секундтың ішінде көтеріп алу керек деп санайды. Сонда ғана оны жеуге болады екен. Ал BBC News шолушысы бұл пікірдің қаншалықты дұрыстығын зерттеуге тырысады. Сайып келгенде бактериялардың жүрмейтін жер жоқ. Тіпті еденді жаңа жуып шықсаңыз да, олар сүйікті мекенінен оңайлықпен айырыла қоймайды. Жерге түсіп кеткен тамақты 5 секунд ішінде көтеріп алуға қатысты нақты ғылыми тұжырым жоқ. Өйткені тамақ секундтың бір бөлшегіне де жетпейтін уақытта лас жерге тиіп кетсе, ол бірден бүлінеді, дейді ғалым Адам Тейлор. 2015 жылы жүргізілген зерттеу нәтижелеріне сүйенсек, әрбір қасқағым сәт сайын үйіміздегі шаңның арасында 9000-нан астам микроағза өріп жүреді екен. Олардың 7000 жарымы түрлі бактериялар. Дегенмен көбісінің бәрендей зияны жоқ екен. Автордың жазуынша, олар қашанда бізбен бірге. Үйді былай қойғанның өзінде қолымызда, бетімізде жүреді. Әрі мұндай микробтардың болғаны артық етпейді, тіпті пайдасы бар деуге болады. Егер жерге түсіп кеткен тамаққа микробтар кіріп кетсе, онда бұл мықты иммундық жүйенің қалыптасуына ықпал етеді. Егер үйіңізде зиянды микроағза пайда болса, онда жерге түсіп кеткен тамақты жемесеңіз де ауырып қалуыңыз ықтимал.